ұйықтамайтын, күндіз жүріп, түн жүріп. Әңгіме айтсаң, бірді ұқпайтын, бірді ұғып. Біздің ауыл жынды кемпір дейтұғын. Бір кейуана өмір сүрді қым-қуыт. Кейдесіне темір терсек сымділіп. Сыңғырлатып, зарын айтсаң сыр қылып. Балалардың көшедегі базарлы, бар қызығын кететұғын білдіріп. Содан кейін айтып жүрдел ауылда. Баларлайды сол кемпір деп түрлігіп. Жалғызсамда, жалғыздықтан жалыққан, кейуананы жіберердей жындығып. Бәрімізде баламыз ғой анамген. Оның енді жазылама жан емнен. Сұм соғыста ерлікпенен ер өлген. Ернен соң бауырын сылып бал өлген. Қызығым деп қыздан туған немере, ауған жақта алыс жатты тақ елден. Бауырына басқан ұлы кешегі, аз да болса көңілінің қош еді. Желтоқсанның жендетінің қолынан ізім ғайым ол да кетті деседі. Осы өмірде өтті қанша дауылдан, соны ойласаң сөгіледі қабырған. Арыстарын аза тұтып іздейді көр топырақ бұйырмаған ауылдан. Содан бері тас болса да бекіген, жері жоқты бір пендені жекіген. Бар бақтын ұрлатып ап қапелім, бір көшкенде ошағының отымен. Бір ғасырдың қасіреті мен қатерін көшіргенде әжім-әжім бетінен. Тірескерткіш боп отырса шуақтап, тамашалап жұрт өтетін шетінен. Жалғыз үміт жанарды әркез сынатын, сосын іздеп туған туыс жыратын. Ешкімі жоқ жынды кемпір жылайтын, жүрегінің тауысып бұлақ суатын. Жас ағызбай жылайтыны көзінен, көз жасын ол үмітім деп ұғатын. Қысы жаза білетінім үйінің, мұржасынан түтін шықпай тұратын. Қысы жазы зарғатын күтумен, бойға жинап барлық жылу қуатын. Тәуелсіздік алған жылы, Құдай, кейуананы жұрттан қалды танымай. Сарсандықтан сар көйлегін апшығып, сар тоқашын пісірді де тәтті ғып. Көңілінде бәр кірбің жоқтарыдай, көшер алап, күліп жүрді ол жадырай. Тәуелсіздік алдық па? Деп сұрайды. Алды менен ауызға алып құдайды. Енді менің балаларым келет деп, қуанышын жасыра алмай жылайды. Жынды кемпір әуеніне басты деп, жұрт көңкілдеп сөз ғып кетті бұлайғы. Талмай күткен, күнді жүріп, түн жүріп, жарқ еткенде алдынан бір нұрлы үміт. Ел ұқпаған бір бақытты күнді ғып, енді еңсесін көтерген сол кемпірді, жұрт жіберді шыны менен жынды ғып.